Көзім айтып жүр. Иә, көзім. Міне. Көзім өте ашық. Еркін Кавиев ағамыз. Көзім ашып тұр екі неден. Екі рет. Шашты. Байқа, гарды байқа. Жолға шықма, пробка ұстаз давай. Мені қараңдар, кесіп жатыр міне. Кестірме, саусағын қойып қой. Саусағын қой, кестірме. Сен қан шығардың ғой? Ма, алғашқы, екін аға. Қан шығардың ғой? Апара бер, қорқпандар жігіттер. Қосындар. Держи. Мен кесіп тағы. Кеспекен. Неғыласыңдар? Иә, біз ішінен қорқпаймыз. Даже уголовный ашса да, мен дайынмын, өлтіріп тұрса да дайынмын. Жарайды, конечно, мен ары қарай Қазақстанның дамығанын көргім келеді, болашағын көргім келеді. Мен бала шағам жақсы өмір сүргім кеткенім келеді. Мен бала шағам жақсы өмір сүргені, бүкіл халықтың өмір сүргені. Біз жаңа жүйені қолдап шыққан болатынбыз. Бөлісіп отырыңдар, жолдастар, бөлісіп отырыңдар эфирмен. Назарбаев кетсін деп, біз жаман дырақлышалдан не қорқуымыз керек, біз жақсы өмір сүруіміз керек, ол жекеменшік қылып алған бүкіл елді. Біздің қараңыз, алысқа кетпей-ақ, мына ЕБС-тің өзінде де мына қарап отырсаң көп кемшіліктері бар. Алысқа кетпей-ақ, жолымызды қараңыздар, оқуымызды қараңыздар, медицинамызды қараңыздар, шетелге барып емделеміз, айта берсең ол жерде эфирге сыймайды. Сондықтан мен қазір өзі әзірде сөйлеп тұрмын, көзім ашып тұр. Қазақ елі, қорықпаңыздар, шығыңыздар, отан үшін отқа түсенде күймейсің дейді. Мен қазір бетім күйіп тұрса да мен шыдап тұрмын, бәрі күйдіріп тұр. Мойынсынбаңыздар, мен қоймаймын, мен өлім, мені ғана өлім ғана қойдырады. Сондықтан алға Қазақстан. Сонда еще газ бар ма? Газ шашқай жатыр мына, тағы перстный газ шашқай жатыр. Все, кел. Освободился. Таратыңыздар. Шығындар, қолтыңдар, қазақтар, қорықпаңдар. Қорықпаңдар. Қорқпаңдар, қосыңдар, жігіттер. Жолға шығыңдар, жолға шығыңдар. Жолға. Жарайды, не. Давай. А что ты рассмотри, отходим, а что ты рассмотри? Да, козла, газ шасты, сука. Газ шасты.